Сәлем достар, сіздермен Қазақ KZ. Бүгін біз Майнкрафтта видео түсіретін боламыз. Міне мынау менің қуаныштасым. Сәлем достар. Міне біз бүгін Майнкрафтта үй салып, жол салып, осы магазин салып, осыны құратын боламыз. Ұзақ уақыт ойнаймыз. Көріңіздер. Кеттік ал. Бастаймыз. Сен қай саласың? Мына бетке. Мен осы жаққа саламын. Кішкене алыста салайын, болды. Айтып кет. Ой, ите. Достар, қатты шығып жатса кешіріңіздер. Осы ит деген достар бәле болды, бәле. Сатам алыстамады. Жаным асып кетейін да итім. Так, мен көтерейін дейді. Мына, вот осы. Төбесін енді қандай қылсам болады достар? Ақпен істеймін бе әлде? Не істеймін ба? Құспен ше мынандай. Ана қыз. Сонда мынау осы. Осымен істеймін ба? Кірпішпен. Әдемі кетеді ғой, біле, көбінесе Майнкрафтта не Давай ойнайтын осымен адамдар істеймін. істейді. А, Қуан, сен бер жаққа салсай, міне берген мына жерге сал. Мен үйім алды салсай, қай жерге салып жатырсың сен? Мен үйдің алды мына жақ қой. Міне осы бер жақ, бер маған қара. Маған қарасай, осы жақтарға сал. Вот, міне. Болды. Бір, так, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, бір, он үш, он бес. Былай он бес. Жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш, он төрт, он бес, он бес. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он екі, он үш, он төрт, он бес. Он бес те он бес, он бес. Бүкіл жағы он бес. Мына бетін ұзартамын ғой, достар, мына бетті ұзартамын. Себебі, ой, енді мұны сала бер жол. Мына бетті ұзартамын, кіре берсін. Ну, осындай болды. Просто, просто, просто супер. Баға пупер. Дәл келеді екен ғой, не істесең, санасаң. Иә. Сен сөйтіп саласың ба? Міне достар, мына мына жаққа қарай ше, осымен бүйтіп үйге кіретін жерді, ал мына мына жаққа қарай подвалға кіретін жер мына жақ. Міне мына бет точка, орта точка қойған жерім подвалға кіретін бет, ал мына шетке точка қойған, мына блок қойған жерім үйге кіретін бет. 1, 2, 3, 4, екі блоктан көтеріп тастаймын, себебі қалың болу керек. Мен бүйтіп оны екі этажка үй ғой, екі этажка. Кішігірім екі этажка үй да. Просто, просто, просто супер бұндайды. Сен екі этажын саласың ба? Иә. Мен бір этаж. Далаға қарап жүрмін, балконда. Күшті емес па? Тана, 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 тірі, тірі, тірі. Достар, мен кеше бүйтемін ғой. Мына істеп бүкіл жерін төбеге көтеріп үйді салып біткен кезде қосатын боламыз да. А то достар, уақыт көп кетеді, бір-екі сағаттай ойнаймыз біз да бұны да. Үйді салып мына жерге магазин алып қалса, а сіздер бұны көріп жалығып кетесіздер, сондықтан ұстап қоя тұрамын. Сәлем достар, сіздермен Қазақ KZ. Жаңа мен осы үйді бастамай жатып, осы мына үйді салмай жатып видео қосқан болатын. Солай сол видеоны қосып енді қайтып паузаға қойып, үй біткенше, үйдің іші әлі сәлем жоқпын, үй біткенше паузаға қоям деп бітіріп жіберіппін. Мына стопты басам деп мына видеоны бітіріп қойыппын да. Солай енді екіншісін бастап жатырмын. Кешіріңіздер, мына мен үйімді қысқаша айтып кететін болсам, былай. Şimdi мен үйіме осы жерден былай кіреміз. Үйіме осы жерден кіреміз. Мынау кіре жер. Мынау холл, кухня. Мына жер кухня болады. Мына холл болады. Міне, мына жақ менің бөлмем, кішігірім. Мынау туалет, ванна. Міне. Достар, міне осындай. Және сіздерге ең бір қызық керемет айтайын ба? Қазір, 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 қазір. Менде подвал бар. Бірақ бұл подвалды әлі жасаған жоқпын. Так, солай достар. Подвалды енді жасаймын, мына жерге бүйтіп әйнек қойып жіберейін. Міне. Төбесінен мынандай, в общем, екі этаж қыламын ба деймін. Шаршап кеттім, достар, жаман шаршап кеттім. Мына мен досым үйдің ішін көрсете берсем бола ма? Көрсете бер. Адасып кетпесең. Мына по идее кухнясы. Ойбай, салыс. Үлкен де бөлме зал. Мынау зал шығар. Осы зал екен, дәу. Әжетхана ол. Мынау әжетхана. Мынау жататын бөлме. Мынау жатын бөлме ғой. Жақсы. Анау кухня, иә? Иә, иә. Мен сияқты екен сенікі. Туалет не бұл? Давай. Міне менің үйім осындай. Достар, мына, ой, мына иттер бір мешать етіп үрмейтін кезде үреді екен да. Достар, мен үйдің ішін сәндеп қойған үйін қосамын. Достар, тағы да сәлем. Міне мен үйімді салып біттім. Ішін бәрін сәндедім. Подвалды, достар, әлі салған жоқпын да. Мына подвал әлі біткен жоқпын. Ендігі видеода салатын боламын. Достар, сіздерге бұл видео ұнаса лайк пен коммент жазып кетіңіздер. Ал. Көрейік ал. Міне. Мынау кухня. Холодильник анау, мынау кухня анау. Мынау отыратын жер, телевизор анау. Мына туалет, ванна. Менің жатын бөлмем вообще дерзкий, дерзкий, дерзкий. Кіп кішкентай бөлмем, бәрін істеп тастағансың достар. Де ойнап едім. Мына осындай жер. Сіздерге ұнаса, достар, коммент пен лайк басып кетіңіздер. Сау достар.